Түйме қыз ертегісі. Ертеде бір әйел өмір сүрген екен. Ол әрдайым қызы болғанын армандаған екен. Бір күн ол гүлдеріне су құйып жылап жүріп, қызым болғанда ғой, сонымен бірге ойнап жүрер едім депті. Сол сәтте алдынан бір перизат пайда болып, неге жылайсың деп сұрапты. Әйел, мен қызым болғанын қалаймын, маған көмектесіңші деп жылап өтініпті. Уайымдама, дертіңе шипа табайын деп перизат сиқырлы таяғының күшімен кішкентай гүлдің ұрығын тастайды. Бұл жай ұрық емес, бұған мейірім мен махаббатпен қара. Оны түбекке ек, сосын не боларын көрерсің, тек күн көзіне қоюды ұмытпа деп кетіп қалады. Әйел ұрықты егіп күн көзі түсетін терезе алдына қояды. Бірнеше күннен кейін ұрықтан қызыл түсті гүл өсіп шығады. Әйел оған күнде су құйып қарайтын болады. Әйел бір күні гүлді ыстық мейіріммен сүйіп алады. Сол кезде гүл ашылып, ішінен кішкентай қыз отырады. Бұл менің қызым, әдемі қызым. Сені түйме қыз деп атаймын. Мен сенің анаң боламын, дейді әйел. Сиқырлы гүл ол армандаған қызды тауып береді. Түйме қыз легенде толтырылған суда раушан гүлінің жапырағында жүзіп ойнайтын болады. Бір күні ұйықтап жатқанда бір бақа сынық айнадан кіріп келеді. Қандай әдемі қыз, ол менің ұлыма келін болады деп ұрлап кетеді. Сөйтіп су ортасына қызды жатқызып қояды. Ол бұл жерден ешқашан қашып кете алмайды, дейді. Түйме қыз өзінің жалғыз қалғанын көріп жылайды. Ол бақаға күйеуге шыққысы келмейді. Судың астында жүзіп жүрген балықтар барлығын естіген соң қызға көмектескісі келеді. Бақалар тойға дайындалып жатқанда балықтар жапырақтың таяғын кесе бастайды. Жапырақ үзіліп, түйме қыз алысқа ағып кетеді. Балықтарға рахмет айтып жүзе береді. Түйме қыз өте алысқа ағып кетеді. Кеш батқанда жапырақты жамылып, ұйықтап кетеді. Ертеңіне оянғанда сахрамаға жетіп қалғанын көреді. Оны бір қоңыз көріп құтқарып қалады. Мені қайда апарасың, дейді түйме қыз. Үйіме апарамын, деп қоңыз үйіне алып келеді. Басқа қоңыздар шығып оларды көреді. Қоңыз, қараңдаршы, әдемі қыз, ол менің жұбайым болады, дейді. Басқа қоңыздар әдемі емес, түрі адамға ұқсайды екен, деп сөйлей бастайды. Қоңыз ашуланып, қызды орман ішіне апарып тастайды. Қыс мезгілі келіп қалған еді. Қыз суықтан жаурай бастайды. Ол жейтін тамақ, жататын орын іздеп алысқа жүре береді. Алдынан бір үй көрінеді. Барып есікті қағады. Үйден бір тышқан әйел шығып, есікті ашады. Сен кімсің, деп сұрайды. Мен орманда адасып қалдым. Қарным аш, көмектесе аласыз ба, дейді қыз. Тышқан, мен жалғыз тұрамын, күреге. Атың кім, деп сұрайды. Атым түйме қыз. Екеуі ішке кіреді. Үйдің іші толы дән еді. Түйме қыз жылынып алады. Тамақ бергеніңіз үшін рахмет, дейді түйме қыз. Қыста осы жерде қаларсың, дейді тышқан. Түйме қыздың әдемілігіне тышқан таң қалады. Бүгін демалыс, көршіге қонаққа келеді, дейді. Сол-ақ екен, есік тақылдайды. Көр тышқан кіріп келеді. Ол түйме қыздың әдемі даусын естіп ұнатып қалады. Қызға үйленбекші болады. Ол тышқанға, сен менің дәндерімнің бәрін ал. Орнына мына қызды маған бер, дейді. Тышқан оған келіседі. Түйме қыз көр тышқанға да тұрмысқа шыққысы келмейді. Ертеңіне ерте тұрып қашып кетеді. Орманда адасып жүріп, бір жаралы қарлығашты кесіктіреді. Бейшара қыз жақындап келіп, аяғындағы қанды көреді. Оған көмектеспекші болып, дәрі байлағыштарды әкеліп, құстың аяғына байлап қояды. Құс ұша бастайды. Қызға рахметін айтып, бұл жақсылығыңды қалай қайтарайын дегенде, түйме қыз артына қараса, іздеп келе жатқан тышқандарды көріп қалады. Қарлығашқа бәр мән-жайды айтып береді. Өзін алысқа кетуін сұрайды. Қарлығаш түйме қызды үстіне отырғызып, оны гүлдер мекеніне апарады.
түйме қыз гүлдер мекенінің әдемілігіне тамсана қарайды. Қарлығаш ұртып кете барады. Түйме қыз қарлығашқа алғыс айтады. Ол гүлдерге тамсана қарап, іскеп тұрып, анасы есіне түсіп, үйін сағынғанын түсініп жылап тұрғанда, қасына гүлдер әлемінің қанзадасы келеді. Қанзада түйме қызды ұнатып қалады. Өзіне тұрмысқа шығуын сұрайды. Түйме қыз қанзадаға келісімін береді. Ол қанзадаға анасымен бірге тұруын өтінеді. Қанзада түйме қызға үлкен әдемі қанаттар сыйлайды. Тез күннің ішінде тойлары болады. Тойдан соң екеуі түйме қыздың анасын іздеп жолға шығады. Анасы олардың қайтып келгендерін көріп қатты қуанады. Олар бірге ұзақ және бақытты өмір сүреді.